Түркістан облысының Ордабасы ауданында өнер мектебі бой көтереді. Жаңа нысан мемлекет басшысының заңсыз иемденген активтерді мемлекетке қайтару, әлеуметтік әділеттілікті қалпына келтіру жөніндегі тапсырмасына орай арнайы қор есебінен салынады. Президент барлық қайтарылған қаражат Қазақстан халқының игілігіне жұмсалатынын айтқан болатын. Темірлан ауылындағы мына музыка мектебі 1974 жылы салынған. Жарты ғасырлық тарихы бар білім ұясы әбден ескірген. Қабырғалар каркастан қаланған. 150 балаға арналған ғимарат санитарлық және өрт қауіпсіздік талаптарына да сай келмейді. Мектебіміз өте ескі. Қазір енді осы мектебімізге жаңа ғимарат салу мәселесі қолға алынып жатыр екен. Өте қатты қуанып жатырмыз. Балаларымыздың саны көбейді. Ата-аналарымыз бар. Сыйымдылығына қарай біз әзірше осы мектепте балаларды қамтып отырмыз. Мұнда 400-ден аса бала өнердің 12 түрі бойынша білім алады. Арасында республикалық халықаралық байқауларында жеңімпаздар бар. Соның бірі Мерейлі Мәделі. Жас талант Ресейдің Санкт-Петербург қаласында өткен балалар байқауының жеңімпазы. Менің ғана арманым емес, бүкіл оқушылардың арманы орындалғалы жатыр. Өйткені өнер мектебіне үлкен жаңа ғимарат салынғалы жатыр. Және де бүкіл оқушылардың арманы сол ғимаратта оқып, білім алу. Жергілікті билік жаңа өнер мектебі салынатын орынды дайындап қойған. Демеушілер есебінен жоба әзірлеп, сараптаманың 10 қорытындысын алған. Жоба құны 903 миллион теңге. Музыка мектебі жалпы 2 қабат болады. Ол жерде барлық керекті осы музыкалық аспаптармен, бөлмелермен, одан кейін 150 орындыққа арналған арнайы актовый залы болады, мәжіліс залы. Барлық жағдайы қарастырылған, осы заманауи, қасында абаттандыру, автотұрақ барлығы қарастырылған. 300 оқушыға арналған музыка мектебінің құрылысы 2025 жылдың қаңтар айында басталып, жыл соңында пайдалануға беріледі деп жоспарланып отыр. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, 24 KZ, Түркістан облысы.